Сәлем достар, бүгін сіздермен осындай декоративный жастық тігетін боламын. Әр үйдің сәнін келтіретін тігілу жолы оңай жастығымыз. Жастығымызға қажетті заттар 46-46 сантиметрлік даг матасы, шашақ керек болады және бөз матасы ішкі астарға. Мен оны алдын ала дайындап тігіп алдым. Енді даг матамызды тігуден бастаймыз. Оң жағыны бір-біріне қаратып қойып, тігім машинамызбен шетіні айналдыра тігіп шығамыз. Тігу кезінде шетіні түзу тігіспен тігіп, және көпшік салатын жер қалдыра, шетін айналдыра тігіп шығу керек. Қараңыздар, енді бұрышына келген кезде осы шашағымызды видеодағыдай ішіне қойып, кәдімгі тігіспен тігіп шығамыз. Шашақтарымызды төрт бұрышына қойып тігіп болдық. Енді біз шетіні зигзагтап шығамыз. Егер сіздерде оверлок машинасы болса тіпті жақсы, онда керемет шығар еді. Менде зигзаг болғандықтан сонымен зигзагтап шықтым. Біз жаңа жастық салуға орын қалдырған едік, енді соның шетіні зигзагтап шығамыз. Өйткені мына даг матасы шашыраңқы болғандықтан. Міне біздің матамыз да дайын болды. Енді оны оңына қарай аударамыз. Оңына қарай аударғандағы шашақтардың көрінісін қараңыздар, өте әдемі. Видеоның басында көрсетіп кеткен бөз матамызға холофайберді саламыз. Сіздер мақта салсаңыздар да болады. Ішін толтырып нығыздап салсақ, жақсы әдемі шығады. Міне салып болдық, толтырып, енді ашық жеріні қол инеменен тігіп шығамын. Дайын болған жастығымызға чехолымызды кигіземіз. Оның да ашық жеріне ине жіппен тігіп шығамыз. Жастығымыз дайын болды. Ұнаса тігіп көрулеріңізге кеңес беремін. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.